Талдықорғанда еліміздің ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрылуына 30 жыл толуына орай шағын футболдан жарыс басталды. Алады баламаны облыстық құқық қорғау органдары мен сот жүйесі ұжымдары арасында ұйымдастырылып отыр. Жарыстың басты мақсаты облыстық сот жүйесі мен құқық қорғау орган өкілдері арасында достық қарым-қатынасты арттыру, саламатты өмір салтын қалыптастырып, өңір тұрғындарына үлгі-өнеге болу. Футбол бәсекесіне 8 команда қатысуда. Знаете, достаточно много проводится. Біз бұл жарысты жылда өткіземіз. Жалпы әрбір құқық қорғау органы өз алдына спорттық шараны ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Облыстық спорт басқармасымен бірлесіп жылына 5-6 шара өткіземіз. Жарысқа келген командалар өзара екі топқа бөлінген, айналмалы жүйе бойынша мықтыларын анықтайтын болады. Қатысушы ұжымдардың қатарында халықаралық дәрежедегі спорт шебері де бар. Ол Марғұлан Әсімбеков, грек-рим күресінен әлем кубогының иегері, Азия чемпионы. Спорт денсаулық кепілі қағидасын ұстанған балуан. Алматы облысы бойынша ұлттық қауіпсіздік комитетінде қызмет атқарып отырмын. Енді үлкен спорттан кетсем де салауатты өмір салтын ұстануды қазір спортпен айналысып тұрамын. Осы шағын футболмен арасында ойнап тұрамыз. Әрине керек, біз енді ел қорғап жүргеннен кейін бұндай шаралар жиі-жиі өтіп тұрса, халыққа да мына өсіп жатқан жас жеткіншектерге де үлгі боламыз деп ойлаймын. Бұл жарыс ертең аяқталады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер сол күні белгілі болып, медальдармен марапатталатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы.